Қауіпсіздік маңызды. Мұз. Балалар, болашақта кім болғанды армандайсыңдар? Мен Айдос Ақылбаев сияқты хоккеист болуды армандаймын. Тамаша, өз арманыңа жету үшін не істейсің? Күн сайын мен достарыммен мұз үстіне шығамын және мұз үстіндегі қауіпсіздік ережелерін сақтаймын. Ал бұл қандай мұз үстіндегі қауіпсіздік ережелер? Есте сақта, мұз үстіне қас қарайған шақта және ауа райы қолайсыз кезде мүлдем шықпа. Мұз үстінде жалғыз жүрме, бұл өте қауіпті. Мұздың беріктігін аяқпен тексерме. Есте сақта, мұз үстінде ауа райы қолайсыз кезде мүлдем шықпа. Мұз үстінде жалғыз жүрме, мұздың беріктігін аяқпен тексерме. Өз-өзіңе сақ бол.